Оңтүстік тұрғындарымен қоса ел ордалықтарда демографиялық ахуалы мүшкіл өңірлерге көшіріліп жатыр. Қаңтардан бері Нұрсұлтан қаласынан Екібастұзға 103 отбасы, яғни 600 адам қоныс аударып үлгерген. Бұл тек бастамасы ғана. Жыл соңына дейін басқаладан Екібастұзға тағы 200-ден аса көпбалалы отбасыны көшіру жоспарланған. Десе де жаңа өңірге ешкім мәжбүрлі түрде қоныс аудармайды. Бәрі ерікті түрде жүзеге асуы тиіс. Халқы аз аймақтарда адам санын көбейтуге бағытталған мұндай бағдарламалар бойынша биыл елімізде Нұрсұлтан қаласынан бөлек Маңғыстау, Қызылорда, Алматы, Жамбыл, Түркістан облыстарынан жалпы саны 10 мың адам көшіріледі. Айта кетейік, мемлекеттік бағдарламамен қоныс аударғандарға отбасының әр мүшесіне 88 мың теңге бір реттік төлем беріледі. Сондай-ақ үй жалдауға және коммуналдық төлемдерге 12 ай бойына 77 мың теңгеден төлеу қарастырылған. Тіпті жаңа тұрғындарды жұмыспен қамтушыларға субсидия бөлінеді. Мұнша жағдай жасалса да, қоныс ұнамаса, тұрғындар кері орала алады. Алайда көрсетілген қаржылай көмекті мемлекетке қайтарып беруі тиіс. Қайтып келіп жатқандар өте аз. Негізінен бар көшіп барған, мысалы солтүстік регионға өңірге көшіп барған азамат, сол өңірден бір ауданнан басқа ауданға көшіп кетсе қайтарылмайды. Ал қайтадан оңтүстік өңірге көшіп кететін болса, ол ақша қайтарылуы қажет заң бойынша.